Ал 7-20-25 ипотекалық бағдарламасының нақты талаптары тек мамыр айында белгілі болады. Осы уақыт аралығында үкімет пен ұлттық банк бірлесіп, ең жоғарғы несе мөлшерін азаматтардың табыс көрсеткішін және ең сенімді екінші деңгейлі банктердің рейтингісін жасамақ. Наурыз айының соңына дейін заңнамаға енгізілетін өзгерістер бойынша құжаттар дайындалып, парламент қарауына ұсынылады. Ол қабылданғаннан кейін жаңа ипотекалық несие тетігі іске қосылады. Ожидаю, что в рамках весенней сессии. Көктемгі сессия кезінде осы түзетулер қабылданатын болады. Ал бірінші жарты жылықта біз барлық дайындық шараларын аяқтаймыз. Алғашқы пул қалыптасқан соң банктер екінші жарты жылықтан бастап жаңа бағдарлама бойынша несиелер беруді бастайды. Әрине, біздің компания бұл бастаманы іске асыратын еншілес ұйым. Оны жүзеге асырып, осы несиелерді сатып ала алады.